Бұл лицей түлектерінің жылдар бойғы еңбегі, сонша уақытта не үйренгені туралы есеп беретін дипломдық жұмыстары. Талантты балалардың шығармалары бірінен бір өтіп көздің жауын алады. Қолынан бояулар түспеген балғындар бұл жұмысқа жарты жылдай уақыттарын жұмсаған. Бүгінгі мен қалалық көркем сурет лицейінің 4-6 класс жұмыстары, қорытынды жұмыстары. Бүкіл жыл бойы не оқыды, қандай нәрсені үйренді, соны бүгін қорытынды өздері дипломдық жұмысында көрсетеді. Бұл жерде жұмыстар әртүрлі бағытта, әсіресе 4-ші класста оларда ши, киіз, батик, сән қолданбалы өнер әртүрлі бағытта, ал 6-ші класта бірыңғай майлы бояумен жұмыстарын көрсетеді. Оқушыларға қандай тақырып төңірегінде еңбектенетіні туралы бағыт-бағдар берілет, әрі қарай бала қандай тақырыпта сурет салат өзі таңдайды. Мұндай жұмыстар жоғары шығармашылық көзқарасты дамытып, туған елге, отанға деген сүйіспеншілікті оятады, дейді ұстаздары. Дайындық жұмысы қаңтар айында басталады. Қаңтар айында олар бірінші жобалау жұмыстарын, іздену жұмыстарын жасайды. Одан кейін комиссия оны бекітеді. Қай жұмысы жақсы, қай бағытта жұмыс істелады, соны бекітіп береді. Одан кейін қаңтардың аяғынан бастап балалар жұмысқа кіріседі. Жұмысты мамырдың 30-ында аяқтайды. Ең ерекше деген жұмыстар музейде қалады, сондай бар ма, или лицейде іліне ма? Ең ерекше жұмыстар әрине біздің алтын қорда лицейде ілінеді, ең көрікті жерлердің ілінеді. Бітіруші түлектердің қорытынды жұмыс композициялары көркем сурет лицейінде алған көркемдік білімдерінің нәтижесі. Болашақ қылқалам шеберлерінің еңбектерінің арасында Бурабай Әсемдігі, Қазақстан табиғаты чемпион, Ұмай анасында үздік шығармаларда бар. Барлығы 140 түлектің жұмысы көрмеде көрсетілді. Қолөнерден жасалған жұмыстар, ши тоқу өнері, киіз басу өнерлері де бар. Шығармашылық вернисаж 2024 көрмесі Ақтөбенің 155 жылдық мерейтойына арналған. Көрме енді жұмыс күндері қала қонақтары мен көпшілік үшін маусым айының аяғына дейін ашық. Қырлаш Шаумитова арнайы тәулік үшін.